Саламатсыздар ма, құрметті МДС жобасының қатысушылары? Мен сіздерге қазіргі МДС жобасына қалай тіркелу керектігі туралы нұсқаулықтарды көрсететін боламын. Бірінші кезекте бізде МДС жобасының сайтына кіру керек болады. apply.mds.kz Contest Register. Бұны сіздердің Instagram парақшаның астына ссылканы тастап кететін боламыз. Одан кейінгі кезекте сіздердің МДС WhatsApp желісі бар телефон номерлеріңізді жазу керек болады. Осында жазғаннан кейін сіздердің WhatsApp желілеріңізге 6 санлық код келетін болады. Бұл 6 сандық код жаңартылып тұрады әрбір кірген сайын. Одан кейінгі кезекте сізде екі түрлі таңдау болады. Студенттерге немесе школьник оқушыларға деген. Мұнда сіздер МДС жобасының оқушыларға арналған бөлігін таңдайтын боласыздар. Одан кейін сізде тіркеу кезінде ин номерлеріңіз бірінші кезекте мысалға одан кейін бұл жерде ат жөніңіз, әкеңіздің аты бұл жерде маңызды емес. Мұнда ер немесе қыз бала екен болсаңыздар, ер бала болсаңыздар male, қыз балаларға woman таңдайсыздар бөлігін. Одан кейін сіздердің суреттеріңіз, мен қазір бұл жерге басқа суреттер кетіп аламын, мысалы ретінде. Бірақ маңызды, өз суреттеріңіз маңызды. Одан кейін почталарыңыз, мұнда мәліметтер келетін болады сізге. Өзіңіз ұлтыңыз, одан кейін өзіңіздің қазір тұрып жатқан облысыңыз, мысалы Ақтөбе облысы. Одан кейін онда облыстың Ақтөбе қаласының өзінде немесе районында болсаңыз, район таңдайсыздар. Одан кейін қай қалада оқып жатырсыз? Ақтөбе облысында отырсаңыз, Ақтөбе облысында оқып жатырсыз. Және де қандай мектеп? Дарын, Достық, Ниш немесе қарапайым мектеп. Одан кейін қай тілде білім алып жатқаныңызды жазасыздар. Удостоверение личности, да. Әзірге басқа сурет таңдайтын боламын, мысалы ретінде. Сіздер өзіңіздің жеке куәлігіңізді тіркеу керек болады. Және мұнда ент сертификат мезгілінде тапсырған ентларыңыз болса, соның сертификаттарыңызды тіркесеңіздер болады. Және егер де болмайтын болса, әзірше басқа суретті тұрыңыздар, кейінгі кезде ентті тапсырып, одан кейін алған сертификаттарыңызды осында қайтадан тіркеу мүмкіншілігі болады. Мысалы, мұнда сіздің пробный ентлардан алған балдарыңызды жазсаңыздар болады. Одан кейін кезекте бізде қала таңдау. Бұл кезде бізде екі қала таңдау керек болады. Және де ең бірінші қай қаланы таңдайсыздар, приоритет сол қалаға қарай бөлінеді. Яғни сол қалаға түсу мүмкіншілігіңіз көбейетін болады. Мысалға, Ақтау қаласы, Есенов университеті, Шахмардың Есенов атындағы. Одан кейін, мысалға, кім боласыз? Болашақ географ мұғалімі болсаңыз таңдайсыздар. Және мұнда документ выбор специальности, бұл жерде әзірше басқа сурет қоя тұрсаңыздар болады. Кейінгі уақытта ентідан түсіп грант алғаныңызды немесе жаңағыдай көп балл алсаңыз, өзіңіздің бірінші қай қаланы таңдағаныңыз деген секілді 4 қала таңдау мүмкіншілігі болады. Сол қағазды суретін түсіріп жібересіздер. Әзірше басқа сурет тұрсаңыздар болады. Осы секілді кезеңдерден өткеннен кейін сіздерге подать заявку қарастыр.
Так, бізде қуантарыс. Иә, мінекей осылайша сіздер тіркеле аласыздар. Your information